сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Есіміңіз кім? Жасыңыз нешеде? Есімім Ләйлә. Жасым 29-да. Не себепті өкінесіз? Жалпы осы бүгінгі бағдарламаның тақырыбына сай келіп отырмын. Мен жасымның осы қатты да жас емес, қатты да кішкентай емес, бірақ осындай орташа жаста болғанменен бір түсінбеушілік пе, әлде өмірдің бір тауқыметі дейміз бе, сондай жағдай болып өтті ол күйіміздің арамызда. Яғни басында бәрі дұрыс болғанмен күйім белгісіз бір себептермен, оның жауабын өзімде таба алмаймын, ішкілікке салынып кеткен болды. Оның мәселен табысы да жақсы, жұмысы да жақсы, өзі де жақсы, бірақ сол бір келеңсіз жағдай болды біздің өмірімізде. Ішімдікке салынып кетті. Иә, ішімдікке салынып кетті. Бізде ортамызда бала жоқ. Бәлкім сондықтан да болар, бірақ біз ұзақ уақыт тексерілдік, емделдік. Ол менің де денсаулығым, оның да денсаулығының барлығы жайында дұрыс, бірақ енді Алланы бала береді ғой. Бірақ сол мәдеп те ойлам кейде, сол ішкілікке қатты салынып кеткен бір кезі болды. Сосын уақыт өте келе бұл қоятын шығар деп жүрген кезде ол одан сайын үдейе бастады. Мен Алладан да қанша жалынып, енді біз қазақ ырымшыл халықпыз ғой, барып осы бақсыларға палашатын, жаң көмектесетін көріп кел демекші, сол өзім жақтан бір үлкен кісіні тауып барып. Өзіңіз таптыңыз ба, жоқ біреулер кеңес берді ме? Маған кеңес берді, шынымды айтсам. Оның мысалы үшін адам барлығы сізге егер біреуді мақтап айтатын болса, сіз басыңызда жағдай болып тұрғаннан кейін оны міндетті түрде сіз сеніп қаласыз оған. Мен бардым, мен оған барған кезде ол маған сразу өзінің сомасын айтты, бірінші қанша болады, ақысын айтты. Иә, менің басында ол менен талап еткені менің күйеуімнің суреті мен ол атын да сұраған жоқ, бас әріпін айтты атының, мен сосын ары қарай қатырып беремін деп. Ол жалпы негізі ішкі адамдардың психологиясын маған айтып берді деп ойлаймын. Енді кейін өзім ойланып отырсам, мен оны мә саған мынау деген шынымен ақтамда бәрін біледі екен ғой деп сендім. Басында ставкасы 20,000 теңге берді. Ол жалпы ой, ішкі адамдар агрессивный болады, бір ішкен адам тоқталмайды, өйткені ол организм қиын деп ол сөйтіп маған айтты. Иә, мен ішетін адамдардың барлықтарының сондай болатынын мен білмеймін ғой. Иә, жалпылама сипаттап берсін. Иә, мен ойладым ол менің күйеуімді мынау айтып тұр ғой деп. Сосын екінші сеансына ол маған айтты, сен енді екінші рет келетін болсаң, мен саған ол кезде қалай қоятынын айтамын, бір қағазға бір жаз берем деген. Сосын ол маған айтты, бірақ там ол кезде уже 10,000 теңгеге көбейеді деді. Екінші менде процесс 30,000 теңге болды. Бірақ ол кезде мен ол айтты маған, мен қалай күйеуім сіз бәрін шеше бересіз дегенде, ол айтты, мен сыртынан ақ оқи беремін, менің сондай қасиетім бар, сен бекерден бекер келіп отырған жоқсың ғой. Онымен қоса ол маған ұрсып та берді, егер сенбесең сені мен шақырған жоқпын деп. Оны бір жағынан айтқаны да дұрыс қой деп, сол ақшаны бергеннен кейін ол бір аптаның ішінде эффект болады деді. Бірақ бір басында бір шын мәнінде ойлап отырсам, бір екі аптадай бәрі дұрыстала басталды. Ол мәселен күнде емес, тек бір демалыс күндері ғана жаңа қолдана бастады. Мен ойладым, мә саған мына кісінің бізге көмегі тиді ғой деп. Сөйтіп ойлап қалдыңыз? Мен ойлап қалдым, иә. Сосын ол жаңағыдай, мен батамды беруім керек, біз үшінші ряды бар деді. Ол сол кезде маған әйтеуір бір несін берген, бір тіс па, бір неме берген. Бірақ мен түсінген жоқпын, бір аңның тісі деген. Шынымды айтсам, бұл уақыт өтіп кетті ғой енді, шын мәнінде қазір дәл есімде жоқ, бірақ сондай бір тіс берген. Иттің тісі деді ма, қасқырдың тісі деді ма, бірақ мен ол кезде тағы да 30,000 теңге бердім. Сонымен егер бәрін былай санайтын болсаңыз, 80,000 теңгемен құртып отырмын. Ол айлар өтеді, бір ай емес, екі ай емес, мен жолдасым одан үдетіп
ол білесіз ба? Одан да көп іше бастады. Иә, ол мысалы үшін бұл үйге келіп, берекені кетірмейді ол. Менің есімде мазамта шығармайды. Басты проблема ол өзінің денсаулығын құртып, ол менің оның әрбір сұлай ішкілікке салынып жүргені. Жұмысынан да кішкене проблемалар бастала бастады. И сол менің де өзімнің жүйке жүйеме әсер ететін. Ол одан кейін біздің финанстық деді ғой, қаржы жағына да бізге кәдімгідей кедергісін тигізе бастады. Бірақ Лейла ханым, егер жаңа айтып отырсыз ғой, бақсыға барып одан нәтиже шықпады деп тұрсыз, иә? Ешқандай. Ол нәтиже шықпаған қанша уақыттан кейін байқадыңыз? Мен барлығын ол кісінің айтып, қанша уақыттан кейін өзіңізді есіңізді жидыңыз? Иә, ол кісі мені, біз мысалы үшін мен бір жарым ай көлемінде бардым ол кісіге. Бір жарым ай көлемінде мен міне үш рет ақша берген болсам, солардың әрқайсынан 6 рет па 7 рет бе бардым. Ол әр барғанда мәселен маған бір шай сияқты, бұл таудың не, таудан алып келем, мен өзім қолыммен теремін деген бір шөптері болды. Жаңағыдай. Мен бірақтан енді мен сұрайтым одан, мысалы үшін, бұл ертең мен кешіріңіз, енді қазір күйеуіңізбен қарым-қатынасыңыз қандай? Қойды ма қазір? Әрине, бұл Алланың құдіреті деп ойлаймын. Мысалы үшін сол жағдайлардан кейін тәжірибе, жаңа нәтиже шықпағаннан кейін бір жарым ай болса, менде мен уже 3-4 ай жалғаса берді. Бір айтыр бір жарық күнде біздің отбасымызға түсті деп ойлаймын. Менің күйеуім бірден оянып, бір кинодағыдай бір жағдай болды деп айтсам да қателеспеймін. Бұл қыздардың барлығын алтын сырға, адамның өзіне ынтап берсін, сана берсін демекші. Мен жаңағыдай, Ләйла, сен маған ренжіме осы уақытқа дейін. Мен ол жағдайды бір 7 айдай көтеріп жүрдім негізі. Ол демек, күйеуіңіздің өзі келді ғой? Өзі, иә. Бақсыға барғаныңызға өзіңіз қазір өкінесіз? Мен өте өкінемін. Біріншіден, екіншіден мен біз жолдасым болғаннан кейін одан жасыра алмай тұрмаймын. Ол қазір мәселен 2-3 жылдың жүзі болды. Менің күйеуім ондай нәрсеге жоламайды да, сол бірінші сол айтқан күнінен бастап, Ләйла, мені кешір, мен енді осы ішкілікті аузыма алмайым деп өзі тәубесіне келген жігіт. Ол үшін мен мыңда мың рахмет айтамын күйеуіме. Бұдан кейін кешіріңіз, сіз бақсы балгерлерге барған жоқсыз? Жоқ. Мен ол сөзді айтудан тайынбаймын, өйткені барлық қыз келіншектердің, мен ойлаймын, мұндай жағдайлар ауылды жағдайларда көп болады деп өзім есептеймін. Аулақ болу керек, сондықтан қыздар аулақ болса, ондай қаржыларды мен мысалы үшін қазір 80 мыңға сол 2-3 жыл алды не өткен, мен 80 мыңға алданған адамын негізі. Ол да мысалы үшін біреудің жалақысы, біреудің семьясын бағып отқан деген. Сол үшін мен жас қыздарға, келіншектерге айтатын едім. Сіздер тек қана ол өздеріңізбен және күйеулеріңізбен жұмыс істеңіздер. Ешқандай бақсыға сенбеңіздер. Өйткені Алладан құдіретті ешкім жоқ, олардың мына емдомдары басқа деген сияқты, мен енді оларға сенбеймін ешқашан. Жақсы, Ләйла ханым келіп, пікіріңізді білдіріп, басыңыздан өткен оқиғаны білдіргеніңіз үшін рахмет айтамыз. Құрметті көрермендер, айта кетейін, Ләйла ханым бақсыға барып, өзінің күйеуінің ішімдіктен аман алып қаламын деп қателескенін айтып өтті. Енді біз келесі кезекті сюжетке береміз. Балаштырасыз ба? Тегін балашып берейін, алақаныңызға қарап. Аға, балаштырасыз ба? Алақаныңызға қарап, болжап берейін. Балаштырасыз ба? Алақаныңыз бере қойыңызшы. Қолымды көк тиін жоқ қалай? Жоқ, мен не істемеймін, ақша алмаймын ешқандай. Не айтасыз? Сызықтарыңыз айқын көрінген. Мұнда, міне, өмір жасыңыз ұзақ болады. Сосын, мына жерден толық аяқталмаған сызығыңыз. Демек, істі бастайсыз, толығымен аяқтамай дегенсіз. Егер де мына сызық былай кетсе, тура кетсе, сіз әр істің соңына дейін апаратын боласыз. Қайдан балашасыз? Рас па ол? Рас, әкеңіз, алақаныңызды ашып берейін. Сенбей тұрсыз ба, әкеңіз? Демек, сіз екі жұмысты қатар алып жүре аласыз деген сөз. Мына жерде шұбар ештеңе жоқ, ойыңыз сияқты жүйелі. Жақсы? Рахмет. Балашамыз. Болашаңызды болжап береміз. Саламатсыз ба?
қиындықтар күттірма өзің жүктерді сезімде болсын қалайсың? Жақсы, алақаныңызды қарайық. Есіңіз кім? Аружан. Аружан, иә. Міне сізде кім? Аружан. Мына екі сызық қатар тұр. Мына сызық мына жерден толық аяқталмай қалған. Мақсатыңызға жетесіз. Егер мына сызық енді басталып келатыр, міне арманыңыз басталып келатыр. Егер соңына дейін апару өзіңіздің қолыңызда. Жақсы, Аружан, сәттілік. Сәлеметсіз ба? Иә. Міне сіз мына сызық соңына дейін келген және сізде алақаныңыз қатты мынау айқын көрініп тұр. Мінезіңізге қатты секілді. Сол үшін де нақты өзіңізге не керек екенін біліп алыңыз. Сол кезде мына сызық жойылады да мына екі бір арнаға тоғысады. Сол кезде сіздің жолыңыз ашылады. Жоқ, маған ешқандай ақша керек емес. Мен тегін. Жақсы, рахмет, сәттілік. Менің алғашқы табысым. Сізде мына жерде шұбалаңға алғашқы ашқаннан мына жүйесіз сызықтар көрініп тұр. Яғни мойныңызда қордаланған мәселені көрінеді. Көрсетеді. Мысалы көрдіңіз ғой, менде ондай сызықтар жоқ. Мына жерде көрдіңіз ғой, иә? Мына жерде біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу. Мыналардың барлығы сіздің ой жүйеңізді көрсетеді. Рахмет. Балашамыз, болашақтарыңызды болжатыңыздар. Алақаныңыз соңдасыңыз ғой, иә? Иә. Көрдіңіз ба? Мына кісінікі міне соңына дейін бармаған. Сіздікі міне соңына дейін кеткен. Мына кісіден қарағанда сіздің мақсатыңыз айқындау екен. Көбінесе келіншегіңіздің жүйесіне, жоспарына, несіне бағынады екенсіз. Сосын келіншегіңіз алдамайды, көп сенсеңіз болады. Болашақтарыңызды болжағыңыз келсе, сұқ көзден сақтанғыңыз келсе, маған келіңіз, балашып беремін. Сиқыршы мен ібілістің арасында болатын келісім қара дуа. Көбінесе жасырын жасалады. Бұл іс шын мәнінде күпірлікті білдіреді. Бақытын қара дуадан іздейтін адамдар өте көп. Бүгінгі тақырып бақсы бақытымды ұрлады. Қайырлы күн, құрметті көрермендер қауым. Студия қонақтарымен таныстыра кетейін. Базилияна Жиқанова, құмалақшы емші Құралай Тезекбаева, қорғасымен емдейтін емші Үміт Рамазанқызы, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері және Мұхаммад Шүкір ата мешітінің бас имамы Сунат Ғұламадинұлы. Қош келдіңіздер, құрметті қонақтар. Біздің жаңағы сюжетке байланысты пікірлеріңізді білдіретін десеңіздер, қайсыңыз бірінші бастайсыз апа? Құралай бастасын. Жаңа тілшіміз әлеуметтік зерттеу жүргізді, соған байланысты айтып кетсеңіз. Адамдар жаңағы көріп отырмыз, сенет, кез келген адам сенет соған. Сіздерге де көп адамдар келеді ғой. Қандай мәселемен келеді? Бұл енді қасиет қой, Алладан келген деп ойлаймын. Енді өзім шынында да бұл қасиет бүгінгі күнде, бүгінгі таңда болып жатқан дүние емес, ата-бабамыздың кезінен баяғы заманнан келе жатқан жақсы қасиет, көріп кел аталарымыз, көріп кел бабаларымыздан қалған қан арқылы келеді дейді бұл қасиетті. Менің өзімнің нағашы жұртымнан және де екінші әкемнің әжесінен келген, әкемнің шешесінің әкелерінен келген қасиет. Мен де осы ұстап жүргеніме 15-16 жылдың көлемі болды. Енді мен өзімнің байқауымша емшіге, құмалақшыға сенбейді деген адамдарды білмеймін. Сенбеймін деп тұрған адамның өзі келіп алдыңа ол кісі туралы айтқан кезде қайта айналып келетін кісілер бар. 5 жылда қайта айналып келеді, 3 жылда қайта айналып келеді. Өткен жолы 11 жылдан кейін қайтып келген адамдар болды. Бұнда енді адамдар болады. Мен құмалақшы емшіге сенбейтін адамдар білмеймін. Өйткені адамдар дәрігерлерден ешқандай дауа таба алмағаннан кейін келіп, енді өмірімде әрі қарай не істеуім керек, қандай еммен емделсем екен деген. Сіз қандай тәсіл қолданасыз? Мен тегінде тамыр ұстап, адамның диагнозын қойып, ауруын тауып, сосын қорғасын мен емдеймін. Қорғасын мен емдегенде, тегінде қорғасын адамның жүрегінің шошыныстары шығады, адам баласына келген дуаның, кесердің, жаңағыдай айтып жатқандай қаралықтардың кәдімгідей суреттері шығады, соны айтып беремін. Жақсы апа, қазір біз шағын жарнамадан кейін қайта студиямызға оралатын боламыз. Құрметті көрермендер, бақсы бағымды ұрлады деп келіп отқан жігітімізбен қауышатын боламыз шағын жарнамадан кейін. Арнамыздан алыстамаңыздар.
Арнамызға жаңадан қосылған көрермендерге армысыздар дейміз. Бұл шаңырақ бағдарламасы және де бақсы бақытымды ұрлады деген тақырыпта. Енді осы менің өмірімде бақсы бақытымды ұрлады деп келіп отырған Батырхан жігітпен тілдеспес бұрын мен алдымен тілшіміз Қуанарға кезекті бергім келіп тұр. Хан Шатыр ойын сауық орталығынан тікелей қосылымға шыққалы тұр. Қуанар, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, Жылдыз. Я, біздер тікелей эфирдеміз. Армысыздар, құрметті телекөрермендер. Біздер қазір әдеттегідей Хан Шатырдамыз. Қазір қала тұрғындарының бақса, балгер, көріпкелдерге, құмалақшыларға қаншалықты сенетінін, сенбейтінін білетін боламыз. Ендеше аға, сіз бақсы, балгер, құмалақшыларға сенесіз бе? Сенім. Өйткені енді жасымыз келіп осындай неген еткенде бұрын ата-бабамыз да құмалақ аштырып өтінеп жүрген. Өзім осы Астанаға келер бердің алдында құмалақ аштырған. Жолың болады, ақсақал деп өсіп, айтып, ақ батасын берді. Рахмет аға. Мен бақсы балғалдерлерге сенбеймін, өйткені олардың жобалап айтқан айтқандары бірде келеді, бірде келмейді. Сіз ше, сенесіз бе? Жоқ, мен бақсы балгерлерге мен сенбеймін, өйткені бәрі Алланың қалауымен ғана болатын нәрсе. Көп рахмет, ендеше сіз ше? Мен де бақсы балгерлерге сенбеймін, себебі бізде тәрбие солай қалыптасқан, үйдегілердің айтуы бойынша солай. Көп рахмет. Сіз бақсыларға сенесіз бе? Мен бақсы балгерлерге сенбеймін, ешқандай адам сенетін зат емес деп ойлаймын. Бірінші бір Алланың қолында, сосын әркім өзіне сену керек қой. Сол менің ойым. Ал бүгінгі тұрғындарымыздың пікірлері осындай болды. Ендеше сөз өзіңізде, Жылдыз. Рахмет, Қуанар. Міне, халықтың пікірі 50-50, бірі сенсе, бірі сенбейді. Енді біз студиямызға келіп отырған Батырханнан сұрасақ. Батырхан, өзіңіздің басыңыздан өткен жағдайды айтып өтсеңіз. Саламатсыздар ма? Енді бастамас бұрын айтайын дегенім, мен ондай балшы, балгер дегендерге сенбеймін. Өйткені енді сондай адамдардың кесірінен десе болады. Жаңадан енді басталған менің қарым-қатынасым бұзылды. Сіз бардыңыз ба, жоқ, сүйіктіңіз бар? Жоқ, мен бармадым, мен ондайға сенбеймін. Енді жүріп бастаған қызым барды да. Бір үш айдан енді асыққан кезде уже біз кездесіп жүредіңіздер. Иә, біз жай кездесіп жүрдік. Менің жеке пространствам дейді ғой, соны бұзыла бастады да. Мені мезгілсіз фотоға түсіре бастады. Білмеймін, не үшін екен. Адам өзгере бастады да енді, өзім біліп жүрген адам. Үш айдың ішінде өзгеріп кетті. Қалтамнан бір предметтер таба бастадым да, андай көз ба, бірдеңкелер. Соны мен енді сұраймын да, не ол деп, ол қайдан келді, не деп, айтпайды. Бір қызғанушылық пайда болды арамыз. Енді өзінің жағынан қызғанушылық пайда болды да. Демек, қылықтары сізді мазалай бастады, қалтаңызға жаңа айттыңыз, неше түрлі нәрселер салды деп. Өзіңіз көңіліңізден байқаған жоқсыз ба өзгерістерді? Өзіңіз бойыңызда не? Маған, мен үшін ондайға мен сенбеймін, өзімде болған жоқ ондай. Мен просто білемін да, енді адамның не. Кейін мойындады ма ол қыз? Кейін мойындады, иә, айтты. Не себептен барды, сұрадыңыз ба? Не себептен қызғанушылық пайда болды. Маған жұмыс бабынан звондайды қыздар, коллегаларым дейді ғой. Достарым кездескен кезде мен енді сәлем десем. Араласасыз. Жұмыс бабымен әйел адамдармен көп тілдесесіз. Соған қызғаныштан, демек құмалақ ашуға жаңағы балгерге барды. Мен ыңғайсыз сұрақтар қояды, мен оған ыңғайсыз сұраққа мен жауап бере алмаймын. Мен прямо айта алмаймын оған. Сол себептен менен жауап алмағандықтан ол сондай білмеймін кімге барғанын, әйтеуір бір кісілерге барғанын, балгерлік кісілерге. Тамақ ішіп отырған кезде телефонына мезгілсіз қоңырау шалына бастады, смстер келеді. Оны оқи та тұрып кетіп қалады. Кейін қарым қатынасыңызды араңызда үздіңіз. Бірден үздіңіз бе? Бірден, иә, бірден. Жоқ әлде осындайыңды қоймасаң үземіз деп айтқан жоқсыз ба? Айттым, бір рет айттым. Екінші рет уже мен түсіндім, ол адам уже басымен сондайға кетіп қалған ғой деймін. Өйткені сондай нәрсемен араласады. Иә, қатты сеніп кеткен да. Кейін білдім, ол әйел көршісі болып шықты, өзінің күнде көріп жүрген әйел. Бір үйде тұрады екен, бір домда тұрады екен да. Көршісі болғандықтан соған күнде кездесіп
айтып отырған біздің менде мен болған оқиғалардың барлығын жеткізіп отырған. Жақсы, рахмет апай. Иә. Біз есімін кім? Батырхан. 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 Келіншегің нешеде, өзің нешеде? Келіншегі емес, енді қарым қатынасты. Жүріп жүрген қыз ба? Енді жүріп бақтаған. Қосылмай атып айырылып отсындар ма? Сондай бақсыға барып, оған сондай бақсыға баратындай жағдайға ол қыз қайдан жетіп жүреткен. Енді айтып тұр ғой, қызғаныш. Қызғаныш болса да жақсы бір-біріңді сүйіп, күйіп тұрсаңдар, өмір бастаған жоқсыңдар әрі, оған бақсының қажет жоқ. Оған мысалы бізге келген, сіз келсеңіз, ол қыз басқа біреу келсе, біз осылай қосылайық деп едік, неге біз жағдайымыз қалай болады екен десе, құмалақ салып көреміз, жігіттің жағдайы қалай, шыны қыласы бар ма, көңілі бар ма онда. Ал біз оны қайта қоспасақ, жаным бақытты болыңдар деп тұрып, иә, отбасын құруға дайынсыңдар деп, сондай жақсы ықыласымызды айтып, жақсы лебізімізбен түсіндіріп айтпасақ, оны ойбай сенің болашақ өмірің болмайын деп тұр, жоқ, сенің жігітің жаман екен, ондай балам. Жоқ, апа, бұл жерде қыз жаңағы барып қосу үшін құмалақшыға барған, бірақ бұл иә қосылу үшін, ал жігіт біліп қойып оны бұған келіскен жоқ. Солай ма? Олай, ол өте дұрыс емес енді, білмеймін. Мен де қосарымды. Енді бұл Батырханмен бұл қыз жүріп жүр екен дейік бірін-бірі. Егер адам өзіне өзі сенімді болмаса, жүріп жүрген жігітінің өзіне сенімді болмайтын болса, құмалақшыға барып болған неменеге барып жүр? Ондай адамдар келмейді бізге. Мүмкін олар черный магияға барып жатқан шығар. Мен енді енді біз ештеңе де оқып бермейміз, қазақ халық емшілері, емші бақсы олай айтуға болмайды, бөлу керек ол жерде. Қара дұғамен оқитын адамдар оқып береді ондай нәрселерді. Монша оқып береді, неше тұмарлар жасап береді, жаңа айтып отыр өз көз жасап береді, сондайлар. А бізге келетін адамдар өзінің жан тәнін тазарту үшін келеді де, сенімін сұрауға. Жігіттерінің мысалы не тұрсы жігіттер күйеулерімен ажырасып жатқан әйелдер келеді. Сіздердің алдарыңызға көбінесе әйел адамдар көп. Әйел де еркекте келеді. Еркекте келеді, әйел де келеді ғой, бізге енді келеді. Жақсы, жаңа қара дуа деп жатсыз. Қара дуаға өздеріңіз көзқарастарыңыз қандай? Енді қара дуа деген ол басқа бермесі, Құдай басқа бермесін. Ол жасайтын адамдар бар ғой, оны біздің енді осын шама жасап жатыр екен қара дуаның деп адамдарын айта алмаймыз, өйткені бірақ бар екеніне мен сенімдімін. Жақсы, сіздер бұны күнә дейсіздер, ал өздеріңіздің болашақты болжайтындарыңыз бұл күнәға жатпай ма? Мен болашақты болжап, сен осын шама осы әйеліңді таста или осы жігітіңді таста деп ешкімге ондай жағдай айтып көргеннен алмаймыз. Аға, негізі Құдайға серік қосу деп жатады, ол рас па? Иә, әрине, балгерлер, жаңағы құмалақ ашушылар, алла тағала айтады ғой, әрбір нәрсені беруші де алла. Исламға кірген әрбір мұсылман дүниедегі болатын жақсылықты жамандық ол алладан деп білсе ғана оның иманы кәміл болады. Ал енді бір адамның алдына барып менің өмірімді болжап беріңіз, немесе мен осы әйелменен, немесе мен осы ер азаматпенен бақытты боламын болмаймын деп айтатындай оны алла тағала ешкімге бермеген. Бірде пайғамбарымыздың алдына бір сахаба келіп, я расулалла, менің қолымда тұрған не нәрсе десе, мен оны білмеймін дейді. Мен пайғамбармын, бірақ мен оны білмеймін дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям білмеген нәрсені біз оның үмметі болып тұрып біз қалай білеміз? Алла тағала айтады, жаңағы біз тура жолды көрсетеміз және біз оларды бақытты қылуға әрекет жасаймыз. Ол Алла тағаланың қолындағы нәрсе. Алла тағаланың өзінің Рағат сүресінде айтады, әрбір жүрек Алланы өзіні еске алумен ғана тыныштық табады дейді. Ал енді пайғамбарымыз тағы бір сөзінде бар, кімде кім балгерге, сиқыршыға баратын болса, соның сөзіне сенбей қайтатын болса дейді, оның дейді 40 күндік Аллаға жасайтын ешбір амалы қабыл болмайды дейді. Демек ол иманынан шығып тұр деген сөз. Ал енді сол балгердің сөзіне сеніп қайтатын болса дейді, ол діннен шығып кетеді дейді. Бұны Алла тағала өзінің аятында да, пайғамбарымыз хадисінде де өте қатты айтқан нәрсе. Сондықтан да әрбір нәрсені Алла тағаланың өсіне өзіне тапсырып қою шарт. Әрбір мұсылман, мен мұсылманмын деген адам, мені жаратқан Алла, менің де өмірімді азды көптен бір Алла біледі.
мысалы қазір айтатын болсақ, күні ертең әрбіріміздің халымыз қалай болады, және ертеңгі күнімізде бізді не күтіп тұр, Алладан басқа ешкім білмейді. Сондықтан да пайғамбарымыз айтқан, мен бір кіпір қаққанға ғана жауап бере алмаймын дейді. Ал біздердің кейбір балгерлеріміз, кейбірлеріміз барлығы ол дінге қарсы сөз айтып жатады. Алла өзі сақтасын, ол исламда өте тыйым салынған іс-әрекет бұның барлығы. Жақсы, аға, енді біздің студиямызға келіп отырған міне апаларымыз, бұлар күпірлік жасап жүрмей сонда? Әрине, бұлар біз Алла тарапынан келеді дейді. Жоқ, пайғамбарымызға бір рет сұрақ қояды. Я Расулулла, осы балгерлердің айтқаны тура келеді ғой деген уақытында олар кәззап дейді. Яғни өтірікшілер олар дейді. Қалай сонда, я Расулулла десе, оларға құлақтарына келіп сыбырлайтын нәрсе негізінде жындар болады дейді. Ал енді ол жындар, я Расулулла, олар қайдан алып келеді десе, періштелерден орлап алып келеді дейді. Сонда бір ғана сөзді алып келеді оларға дейді. Енді олар дейді, сол алдына келген адамды қайтадан тағы өзіне сендіру үшін сол бір ауыз сөзге 100 ауыз сөз қосып, ол адамды арбауға түседі дейді. Ал енді пайғамбарымыз айтады, және бір хадисінде айтады. Мен дүниеде дейді, пайғамбарымыз айтады, иманы әлсіреген адам, иманның дәміні білмеген адам, ол әрине балгерменен өмірін өткізеді дейді. Ал енді біз мұсылманымыз дегеннен кейін, біз тек қана осы дүниедегі әрбір нәрсе Алладан деп білсек қана, біздің иманымыз кәміл болады. Сондықтан да біз жаратылған нәрсенің арқасында жүретін адамдар емеспіз. Өйткені ислам хақ діні болғаннан кейін, ол хақ дінге біз мұсылман болып, ол дінді қабылдағанымыздан кейін, біз тек қана Раббымыздың айтқанымен, Раббымыздың бұйрығын орындаумен ғана біз Алланың разылығына жете аламыз. Ал енді жаратылған ол жындардың айтқанын қылатын ол мұсылмандардың бұл исламға жат іс-әрекет болып есептеледі. Жақсы, рахмет аға. Енді апа айтыңыздаршы, жынның айтқаны дейді. Бұл жерде бұл кісінің айтып отырған сөзіне мен көп келісе қоймаймын. Өйткені бұл қасиет деген нәрсе ешкім ештеңеден алған жоқ. Бұл Алланың берген қасиеті. Бізде менде жоғары оқу біліміммен отырып осындай жағдайға ауырдым. Ауырғаннан кейін әке шешем менің ата бабаларымның осындай қасиетті ұстағаннан кейін маған ұстауға бел будым дейді. Енді біздің егер көріпкел бабаларымыз жоқ болатын болса, Майхеби бабамыздың айтып кеткен осыдан бәлен байғасыр дүние қазіргі таңда болып жатыр. Домалақ анамыздың қазіргі таңда мысалы үшін басына барса да адамдар бұл кісі көріпкел болған деп айтамыз да, Байдыбек бабамыздың қаншама табын жылқысы жоғалып кеткен уақытта. Апай, сіз қазір емші жайлы айтып отырсыз, біз құмалақ ашу жайлы айттық. Құмалақшыда да, емшіде де құмалақшыда да сондай. Ол мен мысалы үшін қара дуаны жаңа айтып жатырмыз. Қара дуа болған ол Құранда да жазылған, Мұхаммед пайғамбарымызда да дуалаған ол. Жақсы, сөзіңіз аузыңызда, апай, қазір шағын жарнамадан кейін Базиля апай өзіңізге қайтып оралатын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Алмағайып заманда алаяқтың бәрі әулие деген сөз бар. Рухани әлсіз, бос белбеу адамдардың көбі өмірдің қатал да ащы шындығынан бас кешкен сәтте көңіліне жұбаныш іздейді. Біз бүгін осы сауалға жауап іздейміз. Ал біздің келесі кейіпкерлеріміз таныстыра кетейін, Рыскүл Қалмұратқызы және Құралай Тоқтыбекқызы. Қош келдіңіздер. Құралай ханым, сіз жалпы сенесіз бе? Сенемін. Сіз сенбейсіз. Не себептен сенесіз? Мен себептен сенемін. Өзіміздің басымызға іс түскен кездерде. Енді оған жиі бара бермейміз, сенбейтінім де бар. Даусын шығарып айтайын. Жерге сенетін себебім өзімнің 20 жылдан бері барып отырған жандай құмалақшыларым бар. Оны өзім көзіммен көріп отырған, соны мен айтып отырмын. Ол адам еріккеннен бармайды, қысылғанда барады. Аға, біз енді мешітке де бәріне де барамыз. Бұл жерде қандай не болып тұрғанын қиналған кезде барып ашқызамыз. Бүйтіп келген кезде мен айтып кетейін десем, бір мысал, менің машинада 4 есігі ашылмай тұрды. Оны қазір нелерге апарсаңыз, олар бәленбаймын ақша деп айтады. Ол может аз тұрады, бірақ олар үлкен ғып көрсетеді, осылай деп. Мен қиналғанымда бір емшіге просто машина ашылмайды, мен жолдасым артынан ашып, есіктерін, кнопкаларын басып-басып, солай кіреміз. Біраз жыл солай тұрдық. Бір неге айтып ем осындай,
көріп кел, неге ол маған свечаға жаңағыдай Құранның несін жазып беріп, 0,5 суға оқып берді, мағаннан кешке жағып, жаңағы суды сеп, сол кезде ашылады, 3 күн істеңіз деді. А мен оны кешке келіп, жаңағыны точно солай істедім. Айналдырып, суды сеуіп, свечасын жағып, енді ол сенбе-сенбе, прямо жаңа машинан 4 есігі ашылып кетті. Аха, қалай сенбейсіз, мысалы ашылмай тұрған, қақой бір күш бар бұл жерде. Аға да сұрайшы, аға бұл қандай күш? Қандай күш бұл енді? Мен қолымнан ештеңе келіп тұрған жоқ, маған оқып берді, мен жақтым, мен жолдасымның өзі намаз оқиды, бірақ сол кісіге сондай сенді. Аха, енді ол қарап тұрсаңыздар, 3 күн істеген жоқпыз. Сол моментте істеген нәрсе 4-не автоматически ашылып кетті деген, ашылмай жүрген 4 есік. А мен өзім баратын құмалақшымдарым қысылғанда, барғанда менің немді айтып береді, тотына жаңағы болып атқан жағдайымды, осылай болады, жоғалған нәрсемді тауып береді. Енді мен бәріне бара бермеймін, бәріне құмалақ шаша алмаймын. Бірақ адамыңыз бар? Бір, 2-3 адамым бар, тамыр ұстайтын. Мысалы, әнеу күні мен қатты ауырғанымда, врачтар бака анализімді алғанша білген жоқ ешкім деді. Сөзіңіз аузыңызда жаңағы мәселе жайлы, аға, пікіріңізді айтып кетсеңіз. Сіз атыңызды кім дедіңіз? Құралай. Құралай. Құралай әпше, жаңа сіз айтып атсыз, біз балгерге де барамыз, екінші мешітке де барамыз, жұбайым намазда оқиды дейсіз. Сонда сіздердің жаңағы есікті 3 күн қатарына су сеп дедіңіз, сол балгердің айтуыменен есігі ашылып кетті дейсіз. Бұл мен айтып атқаныңызды былайша айтқанда күлкілі нәрсе де. Күлкілі оның болған нәрсені айтып отырмын. Алла тағала айтады да, мұнафықтарды мен ұнатпаймын дейді. Мұнафықтарды кімді айтамыз? Сөйлесе өтірік сөйлейді, уәде берсе уәдесінің үстінен шықпайды, және аманат берсе аманатқа қиянат жасайды дейді. Ал енді ғұламаларымыз айтады да, бір қарасаңыз мешітке барамыз, жаңа айтып отырсыз, 2-3 адам бар, біреу тамыр ұстайды, осылай-осылай деп. Бұл жерде сіздің не исламды толық ұстамайтыныңыз, немесе исламдан толық шығып кетпейтініңіз көрініп тұрды мына жерде. Мысалы, сіз Аллаға емес, бір балгерге сеніп отырсыз. Дұрыс па? Енді мысалға жоғалған нәрсе есігі ашылмай қалды деп атсыз, анау қазір сіздің айтып отқан сөзіңізде ешқандай бір мән жоқ. Мән жоқтығы сонда нәрсе айып өтпеңіз. Мен сіздің сөзіңізді білген жоқпын, сізде тыңдаңыз. Біз әрбір нәрсені жаңа айттық, жақсылық жамандық Алладан, мұсылман иманы кәмел адам жақсылық жамандық Алладан білу керек. Алладан білу керек. Мен қазір мына кісілерге де бір сұрақ қоямын, ол сұраққа жауап бере алмайын шығарым, сонда да қойып көремін. Мен сізге тағы да бір сұрақ берейін. Сіз жұбайыңыз намаз оқиды дейсіз, ол балгерлерге сене ме? Жоқ, ол сенбейді, просто сондай күш болды. Ол қайдан келіп тұрған күш? Енді бұрын ата-бабамызда болды ғой олар. Ата-бабамызда да құмалақ ашып, емделген молалар болған. Қаншама ол уақытта медицина дамымаған уақыт, емделген ғой енді осы құмалақпен. Айып етпеңіз, олар балгер болмаған ол кездегі имамдар. Ол кездегі дін қызметкерлер өте мықты ғалым болған. Олар кімде бір насихат сұрап келсе, айтпесе бір мәселе сұрап келсе, олар міндетті түрде аятпенен, міндетті түрде хадиспенен, міндетті түрде бір ғұламалардың фатуасыменен үкім беріп отырған. Ол кезде қазіргі күндегі болса, баяғыда балгер деген нәрселер Алла өзі сақтасын, оншалық баршылық болған. Қазіргі күнде мына кісілерге де қазір мен бір сұрақ қоямын деп айттым ғой. Ол сұрақ бұлар ешқашан ақысыз істемейді. Сіз барған жағдайда міндетті ақы бересіз. Бұлардың да шыбырлайтын, яғни оларға бір хабар беретін, оны аятта хадисте дәлелден қойған нәрсе ол жындар болады. Жындар, олар имансыздар болады. Ал енді имансыздарға бір имансыз сөз құлақ асады сөзіне. Ал енді ол сөзді мұсылмандарға жеткізуге әрекет жасайды. Ал енді иманды адамдардың иманы әлсіретуіне кім себепші болып жатыр десеңіз, әрине ол балгерлер болады. Жақсы, аға, сөзіңізді бөлейін, кешіріңіз. Бізге хабарласқан көрермен бар, пікірін білдіремін дейді. Алло? Алло? Алло, құрметті көрермен, тікелей эфирдесіз. Өкінішке орай үзіліп кетті деп жатыр маған қыздар. Базиля апай, жаңа айтып кеттік, жағдама алдында құмалақты кім сөйлетеді?
сізді құлағыңызға сыбырлай ма, қайдан келеді? Құмалақ сөйлетуінде бар басталуында мен айтып кетейін, шана кісі иман, енді бізде мінекей жай кісі емес, біз Алланың жіберуі деп, Алла бізді оқытқан жоқ, Алланың қасиетті түпті нұқысқа тұқымымызда бар. Молда болған біздікі де, иман болған біздің ата бабамызда, содан тараған бізге осы қасиет. Тарап отыр, содан мен де жас болдым, мен де ұстағым келмеді бұл қасиетті. Құмалақ салдым, Құралай ханым айтқандай құмалақ салдым, құмалақтың бәрін біліп отырам. Ешкім маған оқытып отқан жоқ, маған айтып отқан жоқ. Иә, ешкім маған құлағымнан сыбырлап айтып отқан жоқ, сен сөй деп айтпай деп айт деп. Маған өзім көріп, өзім тәжірибе соны салып отырдым. Сосын мен бұны ұстамай жүріп ұстаған себебім сіздің сұрағыңызға айтып отырмын. Кіші болады шығарсың, кіші болсаң да бізді өте көп кінәламаңыз. Бізде де имандардың да көп қателіктері бар, оны іштеме деп нетіп атқаным жоқ. Бұл жерде салғыласуға келгеніміз жоқ. Оны біз Аллаға адам дем дегенде бірінші Аллаға сен дейміз. Бірінші бізге келіп отқан алдыңдағы емші бізге сен. Үшінші өзіңе сенімді бол. Сонда ғана Алла қолдап сіздің еміңіз жүреді деймін. Сосын айтамыз, денеңді тазартып Алланы аузыңнан тастамай, жатсаң да Алладан тілегіңді тіле, түнде жатып атқанда тіле, таң атып атқанда тіле, Алладан мешітте бар, жұма сайын мешіт, жұма намазына бар, Алланың үйі мешіт, Алланың үйіне барып тұрып, жұма күні жетінан құдай нандарын таратып, сол қолдарын жайып, бүкіл тілеп отқан тілектеріңді Алланың үйінен барып сұраңдар, сонда ғана Алла сендерді қолдайды дейміз. Сосын бір сұрағым, мен бұл қасиет ұстайын деп ұстағам жоқ, аура вердім, аура вердім, врачтар қандай платныйға бардым, өзіміздікіне де бардым, біреу де ауруымды таппайды, білмеймін, аурамда келемін, жата беремін, сетимада алдым, басқасында алдым, операцияда болдым, жазылмаймын. Бір күн жатып, енді екі кеште ұйықтағанымда... Демек, бұл қасиетті осылай бір... Тыңдаңыз, айтам қазір. Жатып, ұйықтап қалдым, түнде бәрбір түн ұйқысына болмайды ғой деймін. Ұйықтап алайыншы, бір екі сағат ұйықтай алсам деп жатқанда, бір 20 минут ұйықтадым ба, жоқ па, үлкен кісі ақ сақалды аппақ киініп жүрген, енді аруақ қой, мешіттегі адам сияқты, мешіт ақ киініп отырады ғой, сондай кісі келді, көк желкімнен мына жауырыннан қамшымен перді, тұрасың ба, мынаңды ұста, ұстамасаң ұшақтың ғұмырың қалды деді, бітті. Ой, бісмілла деп атып түрегілдім, жоқ боп кетті әлі қысы. Енді сайтан емес шығар, маған елес беріп атқан сол кезде. Сосын тұрдым да, ой, Алла сақтай көрім, кешір Алла. Мен мұнам дұрыс болмай жүрма деп жуынып, шайынып, Алла тағаладан кешірімін сұрап, өзім Түркістанға бет алып, Түркістанға барып, Түркістан маған жан беретіндей, ауруымды алып қалатындай, киелі қасиет жер ғой деп, өзіміздің қазақтың кіші мекесі ғой деп тұрып, соған барып тұрып, бүкіл әулие ата бабаларымнан өзім кешірім сұрап, білгенім, білмегенім, қатысқаным бар шығар. Демек, қасиет жерге барыңыз, кешіріңіз, мен үзуге міндеттімін, себебі қазір біз шағын жарнамаға үзілуіміз керек. Құрметті көрермендер, арнамыздан алыстамаңыздар. Құрметті көрермендер, біз тағы да тілшіміз Қуанармен байланысқа шығамыз, халықтың пікірін білеміз. Қуанар, сөз кезегі өзіңізде. Қуанар. Рахмет, Жылдыз. Біздер қазір қаладағы ірі сауда орталықтарының бірінде әлеуметтік тәжірибе жүргізіп жатырмыз. Белгілі құмалақшы апайды алып келіп, оның қасиеттерін білетін боламыз. 10 минуттың ішінде осыншама адам бұл жерге жиналып қалды. Мінекей, бұлардың барлығы бірдеңе білгісі келіп тұр. Апай, сіз не білгіңіз келіп тұр? Мен өзімнің отбасымның жағдайын білгім келіп тұр. Отбасымда не болады, не болыватыр, соны білгім келіп. Апа, сіз құмалақты шашып бергенде не көрдіңіз? Алла тағала не көрсе де, соны көрем мен. Қазір, атың кім қарам? Өнер. Өнер, әкең аты кім? Есенбай. Есенбай қызы өнерге не қарам? Ойы болам екен, Алла тағала. Өзің қолдай бер. Ләйла, Илла, Мұхаммед, Расул Алла деген пендеге. Апа, не істеп жатсыз қазір? Жақсылық беріп, Алладан тілеп атырмын. Не тілеп жатсыз, апай? Қалай істеп жатсыз? Мына құмалақтың саны қанша болады? 41 құмалақ болады. Не көрсетеді бұлар сізге? Бұлар енді бесік міне. Бесік көрсетіп тұр. Апай, екі қабат болғандықтан мүмкін бесік көрсетіп тұрған шығар? Бесік, міне, бесік түсті ғой. Аха. Екі қабат болғанын айтып тұр ғой.
айтып тұр, Алла Тағала айтып тұр. Не айтып тұр? Жүрегі қуаныш, кәді маңдай ашық. Жетіскенің жетеуі, не ойлаған ойы болады. Қызықтан қызыққа жетеді. Бала шағасы аман болады. Бес баласы бар екенін, бес баласы тура түсті. Алла дегеніңе жеткісін, не тілесең тілегіңді берсін, қызықтан қызыққа жетесін. Бесік, бесік, бесік ыңғай бала. Жетіскенің жетеуі жүрегі қуанады бесік. Көрдіңіз не? Айнала бесік. Нақты-нақты деректер көріп тұрсыз ба? Нақты деректер аман есен жоқ. Жаны қалады, балалары оқу бітіреді, қызықтан қызыққа жетеді, күйеуі аман болады, ыңғай той болады үйінде. Жиын тойды көріп тұрмын. Жеткенің жетеуі, былай жүрегі қуаныш, маңдай ашық, бес енесі бестен. Көріп тұрмыз, апай, нақты деректер емес, тек қана қуаныш болады, яғни болашақта балаңыз аман есен дүниеге келеді, оқу бітіреді деген секілді деректер айтып тұр. Бір көзіміз біліп көрек тұрғынымыздан. Қаншалықты деректерді рас айтты, сіздің үш балаңыз бар деді, қанша балаңыз бар? Менің төрт балам бар, енді болашақта бесінші сынып күтіп жүрміз, бұйырса Алла қаласа келесі жылы басында. Яғни көп сенің кремейін мен құмалаға шат дегенге, тек серейін деп келгенмін. Сонымен? Сонымен кейбір деректер нақты, зоп бар деді, денсаулығымды былай жобалап айтты, сосын ол бала болады деп айтты, ол да рас, өзі маған сөйтіп ол болады деп айтқан. Түсінікті, осындай болды біздің тәжірибеміздің нәтижесі. Ал Жұлдыз, кезек өзіңізде. Рахмет, Қуанар. Жалпы негізі кейбір деректер рас деп тұр, растап тұр, ол әрине апайдың жалпылама түрде айтқаны. Үміт апай, енді бұл адамдардың кезекке тұрғаны қазіргі таңда сауатсыздық па, жоқ әлде бір тылсым күштің бары ма? Мен ойлаймын, мынау қазіргі заманға бүгінгі мынау қозғап отырған өзекті мәселенің өзі нумерология деген мынау осындай қазіргі заманның жастары расында да жол таба алмай көбіне шатасып жүргендер көп өте. Сондықтан мен былай деп айтар едім, тілге берік, сөзге есеп берсеңіз, өмірдегі ғажайыптау терсеңіз, әрбір таңның шапағаты болады, көтеріңкі көңілменен жүрсеңіз дейді. Әрбір адам мынау тілге берік дейді, мына 10 пәленің 9-ы тілден келеді дейді. Адам өзіне бәр пәлені өз тілінен өзіне тауып алады, сол 9 пәленің бәрін жинап алады. Сондықтан тілге берік болу керек. Содан кейін мынау бітті кішкенде қиыншылық басына түссе, миын ауыртып мен қайтем деп жүгіріп мына көріп кел дегендерге жүгіреді. Ол көріп кел деген олар енді кім? Ол Құдай емес қой. Олар бар көріп келіп, бәрін айтып, бұның өмірін жақсартып жібермейді ғой. Ондай адамдар сенімдіктен айырылып қалған адамдар көбінесе осындай кісілерге жүгінеді. Өйткені өзінде сенімділік жоқ, сенбейді, өзіне өзі сенбейді. Сондықтан ана кісінің айтқанына, мысалы, 100%-дің 99%-ын өз орындайды. Ана кісі 1%-ында ананың жүрегіне сенімділік орнатып береді. Сол сенімділікпен сен керемет боласың, жақсы жолың ашылады, жақсы жігіт табасың деп сенімділік орнатып береді. Сол сенімділікті сеніп, ол орындайды да, өзін өзі емдеп, өзін өзі дұрыс жолға түсіреді. Міне өзі адамның өзіне байланысты. Түсінікті, рахмет. Бізге қазір хабарласып тұрған көрермен бар, пікірін білдіремін дейді. Алло. Алло, қайырлы күн, саламатсыз ба, Жұлдыз ханым? Сәлеметсіз бе? Тыңдап тұрмыз, сіз тікелей эфирдесіз. Өкінішке орай үзіліп кетті. Мен қазір шағын жарнамадан кейін біздің келесі кейіпкер Рыскүлден сұрайтын боламыз, не себептен сенбейтінін. Арнамыздан алыстамаңыздар. Басындағы қайғысын құмал ақша балгермен бөлісіп, мәселенің шешімін оларға бармай-ақ, телефон арқылы тілдесіп оңай шешкісі келетіндер көбейді. Интернетке құмал ақша балгер деп терсең түрлі жарнамалардан көз сүрінеді. Олар расымен телефон арқылы балашып бере ала ма? Біз олардың барлығына хабарласып көрдік. Сізге мен құмалақ аштырайын деп едім, сіз аша аласыз ба? Немене? Құмалақ аштырайын деп едім, аша аласыз ба? Ашайын, ашам құмалақты.
Қазір айта берсем бола ма жағдайымды? Жоқ, қазір айта бермейсіз. Өзі единица салмыз. Содан кейін ата-ана күні кісілер кейбір аш қызатты салмайды единицадан. Аш қызатты. Өкінішке орай бірнеше құмалақшы балгерлеріміз телефон тұтқасын көтермеді. Көтеріп сөйлескеніміз бойынша олар бірінші ақысын сұрайды. Ең төменгі баға 500 теңгеден басталады. Орташа құны 2000 теңге. Есе нумерология жасап тұрым, жай өзі құмалақ аштан 1000 теңге. Ашқаннан кейін мен сұрап қойдым. Есе нумерология хотите, онда 2000. Бағасы қанша болады? 2000 теңге. Жақсы, рахмет. Ал бұл кісі жалған ақпарат бойынша құмалақ ашып берді. Осыдан 2 жыл бұрын тұрмысқа шыққам. Бір қызымыз бар. Бірақ қазір жолдасымен ара қатынасым дұрыс емес. Жиі ұрысып қала береміз, үйге келмейді. Аты кім жолдасымен қай жылғы? Аты Самат, 90 жылғы. Так, жақсы. Екі қыздың араңызға шайын да? Аха, екеміз нұрға. Хорошо. Бір жарты сағаттан кейін звондайсың. Қазір мен үйге кіріп келатырмын. Ладно? Жарты сағаттан айтып бересіз иә сонда? Иә, айтып беремін. Аха. Жарайды. Жақсы. Аха, давай. Да. Алло, апай. Аха. Жолдасың деген жайлап сені кішкене бақылап жүр ғой. Сен өзіңді түзеуің керек. Сосын деген поведениеңді түзеп кішкене нетіп жүр, а былай өзі басқа жаққа қарай ауып кеткізіледі. Соның ба? Сонда не істеуім керек, қалай өзгеруім керек? Өзіңді үйіңді ұқып тұстап, өзіңді түзеп кішкене поведениең. Бұрын сен той болғанда қандай болдың, сонда поведенияға келтіріп өзіңді сүй загадочын жаса, сосын бар болып қайта қалпына келеді. Соның ба? Басқа ештеңе айтпайсыз ба? Басқа ештеңе айта алмаймын, потому что деген ода жігіт, если сен тағы осылай жүре берсең, ол кетіп қалуы мүмкін. Сол да басқа кімеге қарай мынау дейді, кемшіліктерге маған қыздырған ма солай. Белгісіз біреудің ақылына сеніп ақшасын құртатын адамдар үшін қиындықта құмалақшыларға жүгіре жөнелу дертке айналған. Ал құмалақшы үшін жеңіл әрі оңай кәсіп. Құрметті көрермендер, біз жаңа Рыскүл ханымның жағдайын басынан өткен оқиғасын естейміз. Не себептен сенбейсіз? Жаңағы Накс айтып отыр ғой, жаңа мен түнде ұйықтап жатып, қатты ауырдым, оянып кетсем бір кісі отыр екен деп. Тура сол менде де болған. Сол айымнан 9 адам бір бөлмеде, үйде ешкім жоқ, жалғыздықтан үйге шайтан да кіреді, басқа да кіреді деп айтады ғой. Ауылды жерде тұрдық. Сонда жайындағы бір кісі артқа қарап намаз оқиды, бір кісі алға қарап оқиды, біреу мен емдейім дейді, ар жерін тартады, мен айқалаймын, жайындағы сүре дұғаларын бәрін оқимын, мен білетін. Сондағы білетініңізді оқисыз? Иә, білетінді оқып жатым жоқ, ол маған көмектеспейді, мен Құран кітапты ұстасам да, мәселен, ол маған көмектеспейді, біз періштеміз дейді, сен емдеуге келдік дейді маған. Сонымен мен солайынан айқайлап, жайымдегі бір телефоным шырылдаса, айқайлаймын, мен көрмегенмін ондай нәрсені. Сонымен мені жайымдегі 9 құмалақ ашатын, жай қорқыт істеп, қорғасын құямын дедіңіз ғой сіз, Құралай ханым айтып жатыр ғой. Сонда мені сол кісіге алып барды, үйде ағам ғана бар. Соны алып барған кезде ол айтты, жоқ, бұл жақсы нәрсе, сен бұны ұстан деп. Сонда мені жайындегі бір үлкен сондай құмалақ ашатын бір әйелге алып барды. Мына жерінде құмыра ұстырады екен, сол құмыраға ақша саласың, аз ақша салмайсың деді. Мен қазір саған айтамын, жазып беремін, соған саласың деп мен ағам айттым, мен отырмын, мен қорқып отырмын. Жайындегі сондағы қорқып отқанда маған көрінгені ол шайтан болып тұр да. Маған айтады, сенің әкеңнің нағашысын аты мынандай, сенің әкең мынанша жасқа дейін жаңдай сөйтеді, сен мынанша балаң болады, үйтеді бүйтеді. Сонда сол кісі де маған сол болған нәрсе ораза айына бір апта қалған уақыт, 4 күн. Мен 4 күн солай қиналдым, маған ешкім көмектесе алмады. Ана бір кісілер тауықпен ұрып бір белесі дейді ғой, ештеңе көмектескен жоқ. Сонда ағам қорқып үйге кірмейтін, мен айтам, үйде ана 9 кісі бар және мен бармын. Мен ол кісілермен сөйлесем, олар маған солай айтады, сен ана үйге барма, сен бұлай жасама, олай жасама деп. Ол негізінде өзімнің басымнан солай өткен. Сонда жаңдегі түнде ораза айына таңғы сәресіге дайындалатын кезде мені қылқындырады жаңағы. Үйде нағашылар маған қарап отыр ғой, мен деген кетіңдер деп есік құлтайым жатам, жаңдегі мен емдеп жатыр дегенге. Мен де сен тұрғам ғой сол кезде жас бол. Сонда жаңдегі ораза ай кірген кезде ана кісілер жоқ, мен оларды іздеймін ғой, уже үйреніп қалғам, 4 күн жүрдім. Сол
мына кісіге көрінген сондай нәрсе ғой деймін де, бұл кісі, мен өзім оқи бердім, мен ондай нәрсені ұстанбаймын. Маған айтады, сен адам емдейсің, адам емдейсің деп. Соны мына кісіге айтып отқанмын, сіздің ішіңізде мүмкін шайтан шығар, мен ондай нәрсеге сенбеймін. Жәңдегі ана кісі, тәуіп кісі де айтты ғой маған, сен жақсы болып кетесің, маған ақша таста, сен қарындасың үшін тастайсың сонша, сонда жақсы боласың. Мен ағам тастаған күнде де ондай ешқандай нәрсе болған жоқ. Ол Алла Тағаланың өзі, не сенсең, мен соған сендім, оразай кіріп келе жатыр, мен осыдан құтыламын, осылай құтыламын деп жәңдегі кетуі керек деп. Дәл солай болды, солайынан құтылып қалдым. Сол үшін мен барған нелерім де бар ғой, құрбыларым да бар, басқасы да бар, жаңағы тоғызқұмалақ аштырып сондай бәрін көрсетеді ғой. Сен мына кезде тұрмысқа шығасың деп сөйтіп айтады. Сосын мен жаңағы сіздің, может, сіз көріп қойған шығарсыз, мен бір кісімен еріп барған. Мен бір кісімен еріп бардым. Жаңағы сен енді еріп барасың деп отырсыз ғой, мен бармаймын ондайға. Сонда бір кісі бардыңыз иә деймін. Бардым, бұрын барған. Сон бір қыз бен. Жасыңыз нешеде еді сол барған? 24-те еді. Сол жайымда жанында қыз барды, тұрмысқа шыққысы келіп жүрген кез ғой, енді ондай кезде бәріміз сондаймыз ғой. Сөйтіп ол қыз барды, маған ол керек емес дедім. Сөйтіп ол қыз кірді де сөйтіп айтқан еді. Ой, сен 6 айдың ішінде шығасың деді. 6 ай емес, 6 жыл, 7 жылдан кейін шықты тұрмысқа. Осы жақында шықты ғой. Жақында шықты. Ал маған айтады, мен бөлем сөзіңізді, менде бір мәселе мынандай болып тұр да, жанымыздың ең бататыны ол балаларымыз, иә? Балаларымыз ауыра бастаған кезде, шыны керек аналар не істерін білмейді. Одан үлкендер айтады, ой, көз тиді, сөз тиді, тәуіпке апар, емшіге апар, түкірту керек, үйту керек, сүйту керек. Расымен де жас аналар енді тығырықтан шығу үшін, бала үшін бәрін істейді. Ол өтірік емес аға, апарамыз. Мен де бір рет апарған, ол өтірік емес еді. Түкіруге апардық апаға. Өйткені балаңның ауырып жатқаннан ыстығы көтеріліп жатқан кезінде басқа баратын жер жоқ, өйткені дәрі дәрмек көмектеспеді, иә? Сондай кезде, мысалы, бала ауырған кезде көз тиеді, тіл тиеді, сондай кезде не істеу керек? Емшіге бармау керек, ал. Бұндай жағдайда. Алла Тағала Құранда мынандай аят айтады. Екінші сүренің 155-ші аятында айтады. Біздер жаратқан құлдарымызды олардың жандарын қинауменен, олардың мал дүниелерін алуменен, олардың мәртебелерін алуменен және оларға бір ауру беруменен сынақ қаламыз дейді. Уа бәшири сабирин дейді. Міне олар соны көре біле тұра сабыр қылсын дейді. Ал енді Алла Тағала тағы бір аятында айтады: "Уа нунзилу минал Құран", біз назыл қылдық Құранды дейді. Ма хуа шифау, шифа ретінде, уа рахматул, рахмат ретінде, кімдерге? Уал муъминин, мүмін мұсылмандарға. Уала язиду залимина илла хасара. Және залымдарға қасіретін тигізу. Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның да балдары болды, қыздары болды, немерелері болды, олардың да балдары ауыратын. Бірде бір сахаба келді, я Расулулла, менің балам ауырып қалды деді. Не істейін деді. Сонда пайғамбарымыз айта, Сурай Фатиханы білесің бе деді. Білемін я Расулалла деді. Ондай болса 41 рет оқығын деді. Сонда я Расулалла, бұның бір жақсылығы бар ма деген уақытында Сурай Фатиханың деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқан сөзі, жаным қолымда болған затқа ант етемін деді. Яғни Аллаға дейді. Сурай Фатиха дейді, өлімнен басқаның барлығына шифа болады деді. Ал енді пайғамбарымыз тағы бір хадисінде айтады, ниятул муъмини хайрун мин амалихи. Сіздердің әрбірлеріңіздің амалдарыңыз ниеттеріңізге байланысты дейді. Сіздің ниетіңіз қалай болса, ол амалға шығып келе береді. Егер де сіздің ниетіңіз Алла берген ауруды, Алла өзі шифасын береді деген ниет болатын болса, міндетті түрде Алла береді. Алла Тағала осы адам баласы жаратылып жатқанда періштелер не деді? Я Рабби, олар бір-бірін қанын төгеді, олар бір-біріне жауыздық қылады деген уақытында, мен білетін нәрсені сендер білмейсіңдер деді Алла Тағала айтып періштелерге. Сүре оқу керек қой. Алла Тағала бұл Құранды негізінде Алла Тағаланың сөзі. Бұл Алла Тағала каламулласы, бұл әрбір мүмін мұсылманға пайдасын береді, зиянын бермейді. Ал енді жаңа мына кісілер айтып жатыр, біз сура Ясинді оқимыз, сура Ихласты, Фалақ Насты оқимыз дейді. Оның әрбір аят, әрбір әрпі өз жайында шықпаса, ол ешқашан шифа болмайды. Және де соны Құран аятын оқушы адамның үміті, ниеті, мақсаты, ол адамнан бір дүние талап ету ниеті болатын болса, оны кімнен сұрасаңыз, одан сұрарсыз, ол ешқашан еш уақыт шифа болмайды.
егер білмейтін адам болса деп сұрақ қойып тұр бұл кісілер. Пайғамбарымыз айтады да, бір адам бір адамнан бір нәрсе сұраса, мен білмеймін, басқа адамға барғын деп айтатын болса, пайғамбарымыз айтады, сол адамда исламның жарты ілімі бар дейді. Білмеймін деп айту өзін білмей. Біздер қазіргі күнде өзі болмайды деп 100 жерде жазып қойса, соның бір жерде болады деген нәрсені іздеп жүріп, бір адамның көңілінен шығу үшін соны әрекет жасайды. Біз Алла Тағаланың, бұл Алладан болды ғой. Аллаға шүкір, баяғыда сахабалар ауруды сұрап алатын, пайғамбарымыз келіп сахабаларға айтатын, сіздер не деп дұға жасаватсыздар десе, бізді Алла ескермей қойды, бізді Алла Тағала сағынбады ма дегенде түсінбедім деді. Бізге Алла ауру бермей жатыр ғой. Сонда бізді Алла жақсы көрмей ма дегенде пайғамбарымыз айтты, сендер Алладан ауру сұрамаңдар, берген ауруына шифа сұраңдар, жақсылық сұраңдар. Енді демек аға, енді жаңағы айтып отырмыз ғой, көз дегенде, тіл дегенде осы сүрені білмеген жағдайда мешітке бар, молдаға оқытқызуға болады ғой. Әрине болады. Сура Фатиханы бұл білмейтін мұсылман жоқ. Міндетті түрде емшіге бару қажет жоқ дейсіз. Алла өзі сақтасын. Жақсы, енді қазақтың біздің жаңағы қорғасын құю деген мен еститін, ол негізі дұрыс па? Иә, ол жаңа бір қорқып қалса бізді естігенбіз. Шошып қалса жағдайда. Шошып қалса, бір дегені қорықса, немесе бір аварияға түсіп қалса, сол уақытта басына қорғасын құйып, соның суреті шығады. Міне, мына адам мына нәрседен қорықты дегендей қылды. Көрдіңіз ба? Неге десе, ол сол басындағы қорқынышын сол қорғасын алады дейді. Дейді. Енді ол адамның ниетіне қарасы. Оны пайғамбардың бір сөзіне бір хадис бар, мұбарак хадисі. Алла Тағала дейді, пенделерді дейді, кім кімнен қорықса, соны соған сап қояды дейді. Кім кімге сенетін болса, соның сенімі соған беріп қояды дейді. Алла Тағала айтады, әрбір залымды өз ықтиярына қояды дейді, өз қалауына қояды дейді. Бірақ Алла ұстаған уақытында қайта жібермейді дейді. Мен енді есіме түсіп тұрғаны, мен апай кішкентай кезімде анам бір ауырып қалған кезімде бір апаға емшіге апарды. Емшіге апарған кезінде ол кісінің алдына отырғызып қойды дағы. Енді бетіме жаңағыдай түкірді, қамшымен арқамнан ұрды. Жаңағы енді бір түрлі дыбыстар шығарды. Шыны керек, мен одан екі есе ауырып қалдым, ұшындым. Ұшынып қалдым шынында да. Одан кейін анам одан кейін апармай қойды. Үйде емделіп жаңағы ұшынудан. Одан кейін мен мүлдем сенбеймін ондайға. Сіздерде қалай емдейсіздер? Жарайды, мен айтып жерейін, қазір бір неге, мысалы кішкентай бала ауырғанда деп тіл көзін алу үшін шықтау керек деп, мысалы сүре білмеген адам қалай оқып, не оқып шықтайды оны, бала сосын температурасы көтеріледі, ол асқынады ауруы. Аға айтып отыр ғой, енді сол сүрені оқыған кезде бір әрпі қате болмау керек деп. Қаталаспау керек, оны тиянақты қылып жастар жағы оқып отқан жоқ, мысалы біз өзіміз қатыспай оқимыз. Тәніміз, біздің оқуымыз сол сүре оқу, Құран оқу, өзіміздің міндетіміз сол. Адамды жақсылыққа баулау солай. Мысалы, имандарға неге апарып оқытсын, ұшықтатсын, иманға ақша бермей ма? Мешітке де иманға да береді ақшаны, садақасын иманда сұрайды. Бір мешітте бір ақсын қоймайды ғой. Ақсын бәрбір айтады, сол бәрбір бізден артық бермесе, ол кісілерге Алланың үйі деп молдырақ тастап кетуі мүмкін. Одан да көп тастайды. Бірде сөздеріңізді бөлдім. Бірде Хазрат Али деген сахаба бар. Сол кісіге бір сахаба 5 жасар түйесін алып келеді. Е, Хазрат Али дейді, мен мына түйені дейді, саған алып келдім дейді. Неге десе, менің ата анам дүние салды, соған деді каламулла, яғни Құран кәрімді толығымен түсіріп бер деді. Сонда Хазрат Али сол Құранның ақысы деп алып келдің ба дейді, ия дейді, отыр дейді. Сонда Сура Фатиханы оқиды да, болды, сенің ақың бітті деді. Сонда ашуланып, сіз не істедіңіз, мен 30 парақ Құранды оқып беріңіз, толық түсіріп беріңіз деп айттым дегенде, жоқ дейді. Сонда әлігі сахаба пайғамбарымызға барады. Я Расулалла, Хазрат Али осылай жасап едім дегенде пайғамбарымыз айтады. Хазрат Али мәрттік жасапты ол. Сенің көңілің үшін. Ал егер де сен маған келгеніңді сол түйеңді алып келгенде, мен әлиф деп, яғни әрпінде саған айтпас едім деген екен. Неге десе, өйткені Алланың кәламы Құранның бір әрпіні деген екен. 18 мың ғаламның дүниесіне әкеп берсе де мен сатпас едім дейді. Ал енді біліңіз, анау да сондай жасап атыр, мынау да сондай жасап атыр деп көпшілікке топырақ шашудың қажеті жоқ. Біз білетін нәрсеміз Құранда
және айтамын, бұл Алланың сөзі, бұл имам діни қызметкерлердің немесе муфтияттың шығарып отырған нәрсе, бұл Құрандағы бар нәрсе. Кімде кім Құран аятын іңкәр қылса, яғни тәрк қылатын болса, демек ол адам Алланың сөзіне сенбеген адамды кім дейміз? Әрине ол дінде емес. Ол адамменен тартысқан менен де, ол адамменен сөз таласқан менен де біз пайда таппаймыз. Сондықтан да Алла Тағаланың сөзін айтып тұрмыз. Бұл Құран мүміндерге шифа әрі рахмет. Кімдерге? Мүміндерге деп жаңа ғана айттым. Енді бұл аятты ешкім инкар қыла алмайды. Сондықтан да Алла Тағаланың елшісі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның заманында бір сахаба Кағбатуллаға жабысып, Алладан сұрап отыр, «Я Рабби, мені күнәларымды кешірген, Кағбатулланың құрметіне менің күнәларым кешірген» деп дұға жасап жатса, «Ей, Арабий» деді, «Сен деді Кағбатулланың құрметіне сұрама» деді, «Өзіңнің құрметің үшін сұрағын» деді. Сонда «Я Расулалла» түсінбедім дегенде, Кағбатулланың алдында сенің құрметің жоғары. Аға, енді қараңыз, біраз уақытымыз кетті, өтіп жатыр мінекей. Тез-тез айтып-айтып, бұндай мәселені, бұндай жағдайларды насихатты кәдімгідей бұл кісілерді шақырып алып, телевидениеге насихат жасауларыңыз керек. Егер бұл кісі өте керемет білімді болатын болса, кез келген діни білімі бар адамда түрлі-түрлі мысалдар Мұхаммед пайғамбарымның неше түрлі Құранда жазылған, бұл дүниенің барлығы қазір өзіміздің осы. Бұның бәрін сіздерді білесіздер ғой. Иә, бұның бәрі де білеміз. Біз қазіргі таңда мына сіздер мысалы өздеріңізге келген адамдарға намаз оқыңдар, уақытымды ұрлады деген тақырыпқа қарай барайықшы. Біз ауытқып кетпейікші. Бұл жерде қазіргі таңда айтып отырған мәселенің бәрі мына емші құмалақшыдан шығып отыр. Біз білеміз, дінді білеміз, Мұхаммед пайғамбарымның бар екенін білеміз. Ол Құранда не айтылған насихатты, уағыздауды жұма сайын мешітке барамыз, ораза ұстаймыз, қай жерлерде барамыз. Сіздің айтып жатқан әңгімеңіз бәрі дұрыс. Бірақ біз мына хабардан, немеде программадан, передачадан ауытқымайықшы. Сіздерге айтайын. Бұл жерде міне келген жаңағы кім айтып жатыр? Рыскүл айтып жатыр, менде сондай. Рыскүлдің сондай жағдайда мен сізге сұрақ қояйын, Рыскүл. Сен айтасың, 9 адам келіп, 9 жан-жағымнан, соны жан-жағыңнан соны туысқандарым көріп отыр ма? Отырған кезде ме, или түсіңде ме? Үйде ешкімге кіріп жоқ, түсіңде ме? Өңім. Өңіңде? Мен ойымдың онда ойыңызға сіздің мен сізге айтамын. Соны айтып тұрмын, сол жаңағы бұл кісілерге де сонда айтып тұратын адамдар бар, бұлар айтып тұр ғой, мен құлағыма сыбырлайды. Дәл солай. Сыбырламайды, бізде ешқашан ешкімге де сыбырламайды. Ешкім де келмейді. Маған ешкім де келмейді. Рыскүлдің жағдайын айтып кетейін. Рыскүлдің жағдайы сияқты жағдайлар көп адамдарда болады. Ол адамдардың тәні бұзылады, жаны бұзылады, дұрыс айтасың. Сенің бойыңа қаралық кірді, уайым кірді сол кездерде сенде. Сенде қорқыныш кірді жүрегіңе. Сол уақытта ол жүректі қорқыныш жаулап алады. Батырхан мырза, сұрағыңыз. Содан болған жағдай. Егер түсің болса, бұл кісі түс жағдайын айтып отыр. Енді сіздер қазір айтып жатсыздар оның барлығын. Енді біздің елімізде қазір сізге де сұрақ сол. Елімізде сіз сияқты адамдар көп қазір. Сіздерге қарап өсіп отырған жастар бар. Сіздерге қарайды, емші екен деп сіздерден может білім алатындар бар шығар. Енді сіздерде вот елімізде оның барлығын қадағалайтын бір комитет па, бірдеңке бар ма? Бізде мешіт бар, имам бар. Оның барлығы арнайы официально дейді ғой, официально орнатылған адамдар. Сіздерде бір оның барлығын қадағалайтын өтірік емші, сіздер емшісіздер ғой. Өтірік емшілер көп қазір. Ондайларды қадағалайтын бар ма адамдар? Бар. Қазақстан Республикасының министерствосында тіркелген. Жаңа мен кімге айттым, шақырған қызға документімді алып барайын ба деп. Менің өзім документ алғаныма биылғы жыл 11 жыл болды. Кәдімгідей ол аппаратты японский аппаратпен тексерілік, Батырхан. Кімнің қолында қандай биоток бар, кімнің бойында биоөрістер бар, кімнің бойында көріп келдік, ясновидение, оның бәр тәрі қазір компьютермен дәлелденген. Ана нумерология дейді ғой, сол сияқты бұл да дәлелденген. Кәдімгідей біз 5 жылда бір лицензия аламыз. Лицензияның бағасы 195 мың теңге тұрады. Кәдімгідей Алматыдан барып оқисың. Оның қазақ халық емшілерінің бұрынғы президенті болған ол кісі осы қайтыс болды. Шынтаев Шәкен Мұханұлы деген кісі. Кәдімгі Қазақстанда менің өзімнің білуімше тіркелген 1125 адам бар. Құрметті қонақтар, енді біздің бағдарлама аяқталды. Сіздерге келіп осы пікірлеріңізді білдірткендеріңіз үшін рахмет айтамыз. Құрметті көрермендер, бүгінгі тақырып көпшілікке ой салды деп ойлаймыз. Ал дәл қазір эфирде Ақпарат ұлттық арна қосулы болсын. Аман болыңыздар.